Мына сусынды ұйқыңды ашу үшін немесе энергичный болу үшін ішіп жүрсең, онда видеоның соңына дейін қара және мына бәлені ішетін достарыңмен бөліс. Мен бұл энергетикті ішейін деп жатқан жоқпын, бірақ сіздің осы видеодан кейін энергетика деген көзқарасыңыз өзгеретініне сенімдімін. Бұның аты энергетик болғанымен, бұл ондай энергия бермейді. Бұл сенің запастағы, мысалы, 24 сағаттағы энергияңды алады да, 2-3 сағатта айдап, турбо режимге қосады. Содан сен 2-3 сағат энергичный болып жүресің, содан кейін қайтадан сенде әлсіздік пайда болады, ұйқың келеді. Содан кейін сен қайтадан осыны ішесің. Солай-солай сенде тәуелділік пайда болады. Ал тәуелділік пайда болғаннан кейін не болады? Сенің бауырың бұзылады, бүйрегің бұзылады, сенің тісіңнің сапасы бұзылады. Асқазанда язва, эрозия пайда болуы мүмкін. Бұның құрамында өте көп қантқа байланысты жүрек қан тамырлар жүйесінің қызметі бұзылады және соның есесінен гормондар бөліну азаяды және еркектерде мүше әлсіздігі, белсіздік, бедеулікке дейін алып келуі мүмкін. Қысқасы, ел